Тәуелсіздік сарайында өткен президенті ұлықтау рәсіміне солтүстік қазақстандықтарды қатысты. Салтанатты жиынға біздің өңірімізден 70-ке жуық адам барды. Нұрсұлтан Назарбаевтың жүргізіп отырған салиқалы саясаты аз уақыттың ішінде Қазақстанды барша әлемге беделді етті, дейді зиялы қауымдар өкілдері. Ол еңбек бүгінде халықтың елбасыға деген құрметі мен сенімінен көрініс тауып отыр. Шындығында елді басқару екінің бірінен келе бермейтініз. Бұл жүгі ауыр, жауапты міндет. Бүкіл елдің бүгіні мен ертеңін арқалау үшін адамгершілік, батылдық керек. Осы қасиетпен өзінеттен сабырлығының әрі көрегендігінің арқасында болар. Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен Қазақстан өзге мемлекеттермен жарыса дамып келе жатыр. Елбасының еңбегі уақыт сынымен дәлелденген. Қазір бізде береке де бар, бедел де бар. Оған Қазақстан Республикасының президентін ұлықтау кезінде тағы бір көз жеткіздім, дейді Асылмұра орталығының жетекшісі Таңат Сүгірбаев. Зиялы қоғам өкілі мұндай тарихи шараға осымен екінші рет қатысыпты. Қазақ элитасының қаймағы жиналған, көптеген елдің өкілдері қатысқан ұлықтау рәсімі Таңат Сүгірбаевқа тамаша әсер қалдырған екен. Қандай қиындықтар болды жалпы дүние әлемде? 2007-2009 жылдардағы экономикалық дағдарыс. Соған қарамастан 2012 жыл Қазақстан елдерінің қатарына қосылды. Ендігі үлкен мақсат ол 30 елдің алдын қатарлы елдің қатарында болу. Елбасының біз айтамыз бірліктің Қазақстандағы бейбітшіліктің ынтымақтың символы дейміз. Міне соны халық түсінген сияқты. Мемлекет басшысын сайлауда осы жолы қазақстандықтар ұйымшылдық танытып, 97,75% Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс бергені белгілі. Бүкіл халықтың бірауыздан елбасыны таңдауы оған деген сенімді білдірмек. Для меня это очень большая честь участвовать. Президент ұлықтау рәсіміне қатысу мен үшін зор мәртебе. Сол сәтте елбасының бойынан қазақстандықтардың осымен 5-ші рет зор сенім артып отырғанына мақтанышы сезілді. Нұрсұлтан Назарбаев білім мен денсаулық сақтау саласына халықаралық стандартқа көшуді ұсынды. Менің ойымша бұл дұрыс шешім. Өйткені ол сапаны көтеретін бірден бір жол. 20 жылда өз халқын, қазақ елін, көркем астанасын бүкіл әлемге танытты. Ел экономикасын өрлетті. Ғаламдық мәселелерді шешуге өз үлесін қосты. Салмақты ұлттық саясат жүргізіп, зайырлы демократиялық басқа ұлт өкілдерінің ынтымақ бірлігі жарасқан тәуелсіз мемлекет құрды. Оның жаңа тарихын алтын әріптермен жазып жатқан тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев. Данаш Хамзина, Жұлдызбек Ермұқанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.